Менің аты жөнім Әбдімомын Өтіндеш Қамбарқызы. Бүгінгі оқытылатын пән кәсіби педагогика. Дәрісіміздің тақырыбы кәсіпке баулу формалары мен әдістері. Бүгінгі дәрісімізде біз кәсіпке баулу формалары мен әдістері жайлы түсінік айтатын боламыз. Кәсіптік оқытудың мақсаты мен мазмұнына байланысты оқыту формалары мен әдістерін таңдаудың түрлеріне талдау жасайтын боламыз. Ендеше кәсіпке баулу формалары мен әдістері жайлы түсінік. Бірінші сұрағымыз бойынша біз кәсіпке баулу ұйымдастыру формаларын педагогика тарихында ең таңдаулы проблема болып келгені мәлім. Біз бірінші кәсіпке баулу формаларын түсіндірмес бұрын форма сөзінің анықтамасына тоқталу дейік. Әжеговтың түсіндірме сөздігінде белгілі бір мазмұнмен шарттасатын түр деп берілген форма. Ал философиялық энциклопедияда мазмұнның іште ұйымдастырылуы деп берілсе, ал оқытудағы бұл форма дегеніміз, ал оқыту үдерісінің арнайы түзілімі деп берілген. Бұл үш анықтаманың үшеуі де формаға берілген түсініктеме бойынша барлығы нені меңзейді, бұл оқуда қолданылатын арнайы үдеріс екенін көрсетіп тұр. Оқыту формасы белгілі бір оқу материалын және іс-әрекет амалдарын меңгеруде кәсіптік оқыту педагогы мен білім алушының өзара әрекет етуінде жүзеге асырылатын оқытудың үдеріс мен бөліктерінің түзілімі мен арасындағы өзара кезектесіп келетін кезеңдерді айтады екенбіз. Оқытуды ұйымдастыру формалары дидактика саласында түрлі өлшемдерге байланысты былайша жүйеленген. Бірінші, білім алушылардың санына байланысты. Бұл білім алушылардың санына байланысты бөлінеді көпшілік, ұжымдық, топтық, микротоптық жеке оқыту формалары болып. Екінші тобы бұл оқу орнына байланысты бөлінуі, яғни оқудың қай жерде өтілуіне байланысты. Бұлар бөлінеді мектептегі, яғни сабақта, зертханаларда тағы басқа деп, немесе мектептен тыс. Бұл мектептен тыс өткізілетін саяхат сабақтар, экскурсиялар және түрлі мектептен тыс өткізілетін шаралардың оқу түрлері жатады екен. Үшінші тобы оқу дәрістерінің ұзақтығына байланысты. Бұл бөлінеді классикалық, яғни 45 минутты қамтитын, қосарлы 90 минутты қамтитын, қысқартылған қосарлы 70 минутты қамтитын, бастауыш сыныптарда қоңыраусыз сабақтар болып бөлінеді екен. Енді қазіргі кезде оқытудың жаңа бағдарламасына байланысты классикалық сабақтарды 40 минут деп те айтылып жүр. Білім алушылардың оқу шеберханалары мен оқу учаскелерінде өндірістік оқыту үдерісінің негізгі формасы бұл сабақ болып табылады екен. Ендеше білім алушылардың сол немесе басқа да бір типтес оқу материалдарын зерделейтін, немесе бір типтес оқу өндірістік тапсырмаларды орындайтын оқытудың сабақ формасында ұйымдастырылуы ең алдымен шебердің жетекшілік рөлімен сипатталады екен. Практикалық өндірістік оқытуды ұйымдастыру формаларының жүйесі. Бұнда практикалық процесті ұйымдастырудың формасы сабақ және сабақтан тыс болып бөлінетін жаңа алдында айтып өткен болатынбыз. Білім алушылардың оқу өндірістік еңбегін ұйымдастыру формалары фронтальды, топтық, бригадалық, жеке деп бөлінеді екен. Осы оқытудың мақсаты мен мазмұнына байланысты оқыту формалары қалай таңдалынады? Технология сабағының ерекшелігі немесе көркем еңбек сабағының ерекшелігі неде мектепте оқытылатын? Ендеше кәсіпті оқыту сабақтарының құрылымы да психологиялық педагогикалық заңдылықтарға сүйенеді екен. Екінші, кәсіпті оқыту сабақтары жалпы дидактикалық принциптерді ұстанады. Сонымен қатар педагогтың оқытуы мен пәндерімен жеке ұйымдастыру формаларымен тікелей тығыз байланыста болады. Келесі, бұл сабақтардың біртұтастықта болуы тиіс. Барлық сабақтарға қойылатын педагогикалық, дидактикалық талаптар бұл оқыту формаларында, яғни кәсіптік оқыту мазмұнында да толығымен сақталуы тиіс екен. Өзге пәндермен ортақтастығы, ондағы негізгі оқыту әдістері қолданылатындығында. Өзге пәндермен ортақтастығы дегеніміз басқа пәндермен пәнаралық байланыста болуы. Білім алушылардың оқу өндірістік әрекетін ұйымдастыру формаларына не жатады? Бізде алдында жаңа алтын слайдта айтып өткен болатынбыз. Фронтальды, топтық, бригадалық немесе жеке дара деп ұсынылып жүрген түрлер бар екен. Фронтальды топ дегеніміз қандай топтар? Оның мәні неде? Топтағы фронтальды топта оқытудың бұл формасында барлық білім алушылар бірдей немесе бір типтес тапсырмаларды орындайды. Сабақтың мақсаты барлық топқа бірдей болады. Операциялар негізінен фронтальды зерделенеді. Артықшылығы неде бұл оқыту формасының? Оқытуда фронтальдық жүзеге асыру септігін тигізеді, шебердің уақыты мен күш қуатын үнемдейді, ұжымдылықтың дамуына ықпал етеді. Артықшылығымен қатар бұл оқыту
формасының түрінің бірнеше кемшіліктері де бар екен. Ең кемшілікке не жатқызу мүмкін? Оқытуда жеке тұрғыдан келуге көмектеспейді. Орташа білім алушыға бағдарланған. Өз әрбір оқушының жеке қабілеті бұл жерде есепке алынбайды екен. Келесі оқыту тобында бұл бригадалық немесе тораптық деп аталуы да мүмкін. Бастапқы мәні неде бұл оқыту формасын? Оқу операцияларын және жұмыстар кешенін орындауды фронтальды емес меңгеру қолданылады. Артықшылығы оқыту формасының білім алушылардың оқу өндірісі жұмыстарына саралы жетекшілік етуге көмектеседі. Білім алушылардың өзара көмектерін және өзара бақылауын ұйымдастыруға жағымды ықпал етеді екен. Бұл оқыту формасының бастапқы кемшіліктері шебердің білім алушылардың жұмыстары бойынша нұсқау беру және бақылау ісін, сабақты жоспарлауды және оны материалдық техникалық дайындауды күрделендіреді. Жеке дара оқытудың мәні білім алушылар мазмұнының жағынан түрлі тапсырмаларды орындайды. Негізінен кешенді сипаттағы жұмыстарды орындауға қолданылады. Артықшылығы білім алушылардың жеке дара өзгешеліктерін есепке алуға, олардың іс-әрекеттеріне саралы түрде жетекшілік етуге мүмкіндік береді. Кемшіліктері білім алушылардың жеке дара өзгешеліктерін есепке алуға, олардың іс-әрекеттеріне саралы түрде жетекшілік етуге мүмкіндік береді. Кәсіптік оқыту сабағы бұл кәсіптік білім беру үдерісін ұйымдастырудың негізгі формасы. Оның мақсаттары, мазмұны, міндеттері, әсіл-тәсілдері, кәсіптік оқыту сабағының типтері, құрылымын анықтауға арқау болады екен. Басқа да оқу пәндері сияқты кәсіптік оқыту сабақтары кәсіптік оқыту педагогының жоғары кәсіби педагогикалық даярлығын, білім алушылардың педагогикалық психологиялық ерекшеліктерін білуді, кәсіптік сабақтарын ұйымдастырудың бұған дейін белгілі болған амал жолдарын біліп қана қоймай, оның жаңа үлгілерін іздестіруді, сөйтіп кәсіптік сабақтарын оқыту тәжірибесін үнемі байытып отыруын талап етеді. Кәсіптік оқыту педагогикалық сабақтарды өткізуге даярлығын басты есі екі кезеңнен құралады екен. Бірінші кезеңі бұл жалпы даярлық барысында кәсіптік оқыту педагогы білім алушылардың пәнге деген қызығушылығын, қарым-қатынасын, бейімділіктерін және кәсіби даму деңгейлерін зерттейді. Екінші жеке сабаққа даярлығы. Едәуір бұл жерде ізденісті, шығармашылықты талап етеді. Жұмыстың алғашқы кезеңінде оқу материалдың мазмұны ойластырылады. Кәсіптік оқыту білім мазмұны мен мақсатын дұрыс анықтаумен ғана шектелмейді. Оқыту мақсаттарына ғана амал жолдарымен жету керектігін кәсіптік білім дидактикасында ең маңызды мәселе болып табылады екен. Кәсіптік оқытудағы әдіс терминіне келетін болсақ, гректің методы, яғни ақиқатқа, күтілетін нәтижеге қол жеткізудің жолы, амалы деген ұғымды білдіреді екен. Себебі білімнің тиімділігі әрдайым оқыту әдістерін дұрыс таңдауға тікелей байланысты болады. Сондықтан да жалпы алғанда оқыту әдістері білімнің мақсаттары мен міндеттерін шешуге бағытталған жолдар мен амалдар жиынтығы болып табылады. Оқыту әдістері келесі үш белгімен сипатталады. Бұл меңгеру амалына, мақсатына, субъектілердің өзара әрекеттесуіне байланысты. Кәсіптік оқыту педагогы мен білім алушылардың іс-әрекетінде қолданылатын оқыту әдістеріне тоқталсақ, білім алушыға практикалық дағды, оқу материалын баяндайды, іскерлікті үйретеді, танымдық іс-әрекетін дамытады және танымдық іс-әрекеттің дамуына үлес қосуды, алға қарата жылжытуды көздейді екен. Кәсіптік оқыту педагогы мен білім алушының біріккен іс-әрекетін бейнелейтін оқыту үдерісінің екі жақты сипаты оқыту әдістерінің дәл осындай екі жақтылығын анықтайды. Осыған байланысты кәсіптік оқыту педагогы тарапынан ақпараттық, басқарушылық, білім алушылардың танымдық қабілетін дамыту және білім алушылар тарапынан білімді алу, меңгеру, тыңдау, бақылау, практикалық зертханалық жұмыстарды орындау сияқты әдістерді атап кетуге болады. Оқыту әдістері проблемаларын зерттеу бүгінгі дидактиканың ең маңызды саласы болып табылады. Мектептегі оқу үдерісін бақылау үстінде ғалым педагогтар кәсіптік оқыту педагогы мен білім алушылар арасында іс-әрекеттердің сан түрлілігін байқайды. Оқыту әдістерін жүйелеудің ең кең тараған түрі оларды білім көздері бойынша топтастыру. Олар сөздік әдістер, білім көзі ауызша және жазбаша сөздер, көрнекілік әдістер, бұған білім көздері айналадағы заттар, құбылыстар, көрнекілік құралдар жатады. Және үшінші тобы бұл практикалық әдістер. Білім алушылардың білім алу, іскерлікке төселуі, практикалық әрекеттерді орындауы
жатады екен. Ендеше сөздік әдістер дегеніміз, бұл әдістің көмегімен ақпараттарды, білімді жеткізетін құралдар мен сөз және баспа сөздері болып табылады. Оларға әдістер жүйесіне жетекші орын алатын түрлері кіреді, яғни сөздік әдістерге әңгіме, әңгімелесу, түсіндіру, эвристикалық әңгімелесу, дискуссия, лекция, кітаппен жұмыс және тағы басқадай түрлері бар. Сөздік әдістер біз жаңа алдыңғы слайдтарда атап өткен болатынбыз, схема түрінде тағы да бір көрсетіп өтуге болады. Көрнекілік әдістер бұл қоршаған ортадағы құбылыстарды, үдерістерді, объектілерді, әртүрлі суреттер, репродукциялар, кестелер, үлгілердің көмегімен табиғи түрінде немесе символдық түрде бейнелеген сезімдік тұрғыдан таныстыруға арналған. Көрнекілік әдісі бұл еңбек тәсілдерімен үдерістерін көрсету, көрнекі құралдар демонстрациялау, білім алушылардың өздік бақылауын қамтамасыз ету, техникалық оқу құралдарын өткізу деген сияқты түрлі өзіндік әдістерді қамтиды екен. Кәсіптік білімде еңбек түрлерінің табиғатының әсер күшіне байланысты аса маңызды рөл атқаратын көрнекілік құралдардың көмегімен көру, есту, техникалық құралдар арқылы танысатын еңбек үлгілері көрнекілікке айналады. Үшінші тобы біз практикалық әдіс. Бұл әдісте жаттығулар, яғни ауызша, жазбаша, графикалық, зертханалық, практикалық әрекеттер, есептер шығару, үлгілеу, графикалық тапсырмаларды орындау деген сияқты әдіс тәсілдердің жиынтығы жатады. Өндірісті техникалар тапсырмаларды шешу мен шығармашылық сипаттағы тапсырмалар бұған өңдеу, іске қосу, реттеу, режимдерді есептеу, мәліметтерден диаграммалар таба білу, құралдарды конструкциялар, ең тиімді технологияларды таңдау, бұлардың барлығы оқытушының бойындағы амал тәсілдер жиынтығын қамтамасыз етуді талап етеді екен. Технологиялық үдерістерді өңдемелеуді ойлау әрекеттерінің жалпы құрылымы, орындалатын жұмыстың сипатына қарай кезеңдері. Бірінші кезең, бұл кезеңде талап ету зерттеледі жұмыстың орындалуын сапасына, материалдардың сипатына, өндірістік үдерістің ұйымдастыруға. Екінші кезең, бұл технологиялық үдерістерді орындау амалдарын таңдау, яғни таңбалау, өлшеу немесе белгі түсіру, нұсқа өлшеу және белгі қою. Бүгінгі дидактиканы оқыту әдістері мен тәсілдері талдап қорыту, педагогикалық бақылау, баға беру, практикалық көрнекілік сөздік әсілдер жиынтығымен топтастырылуда. Назарларыңызға рахмет.